Оңтүстік Африка Республикасының Дурнков алтын өндіретін шахтада өрт шығып 8 жұмысшы қаза тапты. Бұл кен орны осы елдегі ең ірі қала Йоханнесбургтің батысына қарай 30 шақырым жерде орналасқан. Құтқарушылар үсті-үсті жоғалып кеткен тағы бір жұмысшыны іздестіріп жатыр. 1733 метр тереңдікте орналасқан кен орнындағы өртті тез арада сөндіруге қалың түтін кедергі келтірген. Тергеу басталды. Бұл апат соңы 5 жылда болған ең үлкені. 2009 жылы платина шығаратын кен орнында құлаған тастың астында 9 жұмысшы мерт болған еді.